Şaşırdınız, kandayız olursanız Kırdın gönlümde, kolları pırsız Ben biz falan var, Жүде ол. Әңгімесін осылай бастаған Нұрлан мен Мұрат дуэтінің әншісі енді ортаншы ұлын сахнаға алып шықпақ. Десе де Нұрлан мырза Ілиясты қолда болған продюсер болудан аулақ. Қиналған бала ғана шыңдала алады, сондықтан өз күнін өзі көрсін дейді танымал әке. Бес балам бар, бесеуінің сол ішіндегі мен жолымды болып қатқан осы бала. Кішкентайынан осы жүрген жұбанды оқыды. Мен оған ешқандай көмектеспеймін деп айтқанмын, көмектеспеймін, өзің істе, өзің шық. Потому что біреу көмектесе любой шығып кетеді ғой. Сіз өзі стараться етсін деп өзіне деп жатырмыз. Жастайынан фортепиано мен домбыраны меңгеріп, кейіннен классикалық әндерге махаббаты оянған Ілияс бүгінде академиялық деңгейде білімін жетілдіруде. Жұмысқа білек сыбана кіріскен Нұрланұлы опера орындаушысы ретінде баға ашылмаса, әкесі сынды эстрада әншісі атануға дайын. Эстрадалық әнші, академиялық әнші бола алмайды. Оперный әндерді немесе шығармаларды айта алмайды. Ал опералық әнші, академиялық әнші любой уақытта эстрадалық әндерін айтып кете алады. Ілияс сынды шоу-бизнесте ата-анасының жолын қуғандар жетерлік, мәселен соның бірі Димаш Құдайберген. Қанат пен Света Айтбаевтардың тұңғышы өнерімен бүкіл әлемді аузына қаратқан жайы бар. Ал эстрадамыздың примадоннасы Роза Қуанышқызының қосылы Әли мен Мәди де бүгінде тыңдарман арасында өз аудиториясын тауып үлгерген. Нағима Есқалиева болса, олының өнер жолына келуіне тіптен қарсы еді. Алайда Диасқа деген халық қошеметін байқаған Нағима ханым олына ақ батасын берді. Қайдалама, ұқсама, ешкімге ұқсамайдың бағын байдың бөлі кәлем. Талай хит әндердің авторы Талант Арғынғали Алматының төрінде еліне арнап алғаш рет жеке кешін өткізді. Ән айтыс форматында ерекше концерт ұйымдастырған ақынды қолдап келгендердің бірі Ринат Саетов. Шығармашылық кеш беретін адамға бір ауыз жылы сөздің өзі көмек шығар. Өйткені қанша қобалжу болады, іште күмән болады. Біз жаман жақсылық болсын, бұны бір рет бұндайдан өтіп көргеннен кейін өзіміз сезін білгеннен кейін сол сөздің өзі қажет екенін біліп бірден талантқа хабарласып тәке не болып жатыр қалай болып жатыр бізден не көмек деп айтқанымыз рас бірақ қырып жойып тастаған ештеңеміз жоқ кеш өткізудің жүгі ауыр екен деген ақын қатты қобалжығанын да жасырмады тіпті талант мырза болып жатқанның бәрі түс сияқты дейді енді концерт алдындағы көңіл күй қобалжу басым әрине бүгінгі таңертеңгі 11-ден бастап осы жерде дайындық жүріп жатыр әншілеріміз келіп әндерін бір бір айтып қарап жатыр айтыскер ақындарымыз келіп дайындалып жатыр кеш келеңсіздіктерсіз болмапты концертке санаулы уақыт қалғанда бекітілген әртістер келе алмай қалған көрінеді бірақ ешкімге өкпем жоқ дейді ол ондай әншілер болып жатыр кейбір орындар ауысып жатыр бірақ алыстан келетіндер түрлі отбасылық жағдайға байланысты жете алмай қалып жатқан жағдайлар бар енді отбасы болғаннан кейін өмір болғаннан кейін түрлі жағдайлар болады сондықтан оларға әрине адам болғаннан кейін кешіріммен қарауға тырысып жатырмыз. Айтыс пен әнге құрылған кеште Ғазизхан Шекербеков, Тана Кентай, Төреғали Төрәлі, Жазира мен Жанболат, Музарт, Жігіттер квартеті тіпті 6 жыл бұрын тарап кеткен Каспи тобы да төбе көрсетіп, кезіндегі хиттарды орындады. Халықтың қошеметі шараның жақсы өткенінің айқын бір дәлелі болғандай.